Атыраулық Амина Құрбанова бақытты бала халықаралық байқауынан жүлделі оралды. 19 баланың ішінен финалға суырылып шыққан 10-шы сынып оқушысына Қазақстан Республикасының мәдениет министрлігі атынан арнайы сый табысталды. Қазақтың атын әлемге танытқан қайталанбас әнші Димаш Құдайберген мен Димаш Али продюсерлік орталығының жетекшілік етуімен ұйымдастырылған конкурс қалай өтті? Талап шарттары қандай болды? Әріптесім Зейнер Ғали жерлесімізбен тілдесіп қайтты. Сюжетіне зейін қойыңыз. Амина Құрбанова қаладағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сынып оқушысы. 10 жасынан бері вокалдық курсқа қатысып, шаһардағы мерекелік шараларда көрермен көзайымы болып жүр. Бағын сынамақ мақсатта Ақтөбенің брендіне айналған Бақытты бала халықаралық конкурсына қатысты. Ол халғаны туған жерді орындап, құлақ құрышын қандырар даусымен ақтық сынға дейін жетіп, дипломат атанды. Конкурс был вообще очень интересный, как по мне. Конкурс қызықты өтті. Әсіресе қазылар алқасын ұнады. Бізбен тығыз байланыста жұмыс істеді. Кем-кетігімізді айтып, ақыл кеңестермен бөлісті. Олар Димаш Құдайбергеннің ата-анасы Светлана және Қанат Айтпаевтар. Ұстазы Марат Айтимов Өзбекстан елінің белді әншісі. Сондай-ақ Болгариядан келген профессор да болды. Менің ойымша тартысты бәсекеде алғашқы орындарды иеленген жеңімпаздардың харизмасы, әртістік қабілеті басымырақ болды. Ал мен бір жылдай сахнада өнер көрсетпедім, сондықтан кішкене қобалжыдым. Таланттар сынға түскен конкурста Амина Құрбанова Астана опера студиясында ән жазу мүмкіндігіне ие болды. Сондағы 100 000 теңгелік сыйақыны ұтып алды. Ал анасы Салтанат Умарбекова қызының мұндай ауқымды жобада алғаш рет өнер көрсеткенін жасырмады. Бақытты бала халықаралық байқауы дипломантты одан әрі шыңдай түсті, дейді ол. Жалпы көп балдар, олар жанағы 10, 15, 20 конкурстан өткен балдар. Біздің Амина биыл мұндай үлкен конкурсқа бірінші рет қатысып тұрған. Сол үшін де жюрилер айтты, ол өте үлкен жеңістік. Бірінші жылдан сразу өту өте қиын. Сіз қалай өттіңіз деп жанағы сұрақ қойды. Бізге енді көмектескен биыл Амина вокалмен Москвадағы Брестель Юлия Владимировна деген мұғаліммен онлайн сабақ өткізді бір жыл бойы. Енді біз ойлаймыз, онында нәтижесі болды деп, соның арқасында ма деп. Сол үшін біз кәдімгідей өзімізге жаңағы басында енді бізде бас жүлгеге, ең болмаса үшінші, екінші орынға ілінгіміз келді. Бірақ бір-екі күн өткен соң мен атана болып жаңағы бәрін өзім көрдім ғой. Жалпы жаңағы жюри өте адал болды деп ойлаймын. Құдай әркімге жаңағы өзінің несін береді. Просто ол үшін жаңағы көп еңбектену керек. Бір жағынан ойлаймын, бірден бас жүлде алуда мүмкін қажетті емес шығар балаға. Өйткені бала іздену керек, бала өсу керек. Ол бірден гран-при алдым деп босап кетуі де мүмкін. Осымен үшінші мәрте өткізілген бақытты бала байқауына биыл Ресей, Украина, Польша, Әзірбайжан және Грекия елінен жас өнерпаздар қатысқан. Байрақты бәсекеде топ жарып бас жүлдені қанжығасына байлаған тараздық 13 жастағы Айлун Заушева десе де балғындардың барлығы алғашқы орындарға әбден лайық, дейді әнші Димаш Құдайберген. Өскелің ұрпақ ішінен талантты балалардың өсіп келе жатырғаны қуантады. Менімен бірге ұшып келген достарымызбен әзілдесіп жатырмын. Бұл балалар 5-6 жылдың ішінде мені де басқа әншілерді де пенсияға шығарады ғой деп. Лайым солай болғай, ең алдымен балаларымыз аман болып, еліміздің елеулі, халқымыздың қалаулы азаматшасы болсын. Мемлекетіміздің тұғырын бүкіл әлемдік аренада әлемге танытып, биік тұғырдан көрсетіп өсе берсін дегім келеді. Балаларымыз аман болсын, өте талантты, керемет, шыны керек. Бірі мақты, бірі нашарлау болды деп айту ғойын. Өте тамаша. Байқауда карантиндік талаптар толық сақталған. Яғни арақашықтық ескеріліп, көрермен саны 30%-ке дейін қысқартылыпты. Зейнер Ғали, Жарлығаш Алғасов, Атырау телеарнасы.